әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Сырым Қашқабай, кино және театр актері, тележүргізуші, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері. Мен енді 1979 жылы қаңтардың 4-ші жұлдызында Алматы қаласында дүниеге келдім. 6000 құрсақ анамыздың аты Омарханова Торғын Оспанқызы. Асқар Таудай әкемнің аты Қашқабаев Әбдіқадыр Қасқабай. Қазір анам әкемнің тегін алған. Атамыздың атын Қашқабаева Торғын болды. Үйдің үлкенімін. Біз о баста Алматы қаласында әкем Әуезов атындағы мемлекеттік академиялық драм театрда актер болып жұмыс істеді. Анам консерваторияда Ғарифолла Құрманғалиевтің шәкірті болып тәрбиеленді, бірақ сол жолды қумай Әуезов театрында дыбыс беру цехының режиссері болып жұмыс істеді. Екеуі театрда жұмыс істеді. Алматы қаласында басында пәтер болған жоқ, жалдап тұрдық. Жеке үйде тұрдық, одан кейін жатақхана тектес бір жерде тұрдық, емсесінде. Сөйтіп мен 6-ға толғанда ғой, 5-ке толғанда ма. Әкем кәдімгідей баспаналы пәтер алды, 2 комнаталы пәтер, 2 бөлмелі. Бүкіл қызық шақтың, балалық шақтың қызығы сол кезде басталды ғой. Әлі күнге дейін үлгі болатын менің әкем. Бірге жұмыс істеген әріптестер көбіне айтатын. Сенің әкең мейірімді жан, сенің әкең көпшіл жан, сенің әкең бәріне өзінің білетінін аямай бөлісіп отыратын жан деп айтады. Қазір мысалы, енді қазір театрдан кеткенімен ол театрға шәкірт тәрбиелейді Шабыт университетінде. Сол жердегі бүкіл студенттер оны әке деп атады. Әке, әкеде қызғанасың өзің. Сендердің әкелерің менің әкемді деп. Соған қарағанда енді әрине әкемнің мен үшін қазір осы актерлік мамандықта егер бір дәрежеге жетіп жатсам, ол ең біріншіден әкемнің арқасы, одан кейін ұстазымның арқасы. Басында қай мамандықты таңдаймын деген сұрақ тұрған кезде әкем бір осы актерлікті қолын алса іш деп айтқан емес, тіпті қарсы да болған, қайтесің, жүрміз ғой деген сияқты әңгімелер айтылды. Бірақ мен бәрібір болмаймын, осы актер боламын деп таңдағаннан кейін бір көмектескені мұғалім таңдаған кезде көмектесті, осы ұстазға бар, осы ұстаздан дәріс ал, далада қалмайсың деп. Одан кейін өзі кірісіп болады ғой, бір әкелер баласы орнына бірдеңе істеп беріп, ананы істеп беріп, мынаны істеп беріп, дайнасқа тік қасық қойып жүретін балалар болады. Менде ондай болған жоқ, әкем одан кейін араласқан емес. Тіпті қазірдің өзінде сахнада бір премьера болып жатқан кезде келеді, спектакльді көреді, көп нәрсе айтпайды. Қатты бір көз көріп тұрған нәрсені ғана айтпаса, былай араласып, мына жерің былай болды, мынаны мүмкін былай істеп көрерсің. Немесе біз репетиция жасап жатқан кезде келіп, көріп, былай жасау керек, былай жасау керек деп айтқанымыз. Сондықтан бұл өнердегі жасаған образдарым, сахнада жасаған рөлдерімнің бәрі бұл менің өз бетінше. Әкемнің жасаған образдар өз бетінше, менің жасаған образдарым өз бетінше болды. Сол жағынан мен әкеме үлкен рахмет айтып беремін. Көп айтып атады, мысалы, кішкентай кезімізде әкемізден таяқ жейтінбіз деп. Менде ондай болған жоқ. Әкем маған қол көтерген кісі емес, өмірімде бір-ақ рет таяқ жедім, әкемнен қабырғаға бір жапсырғаны бар, болды. Одан кейін бір қол көтерген емес. Көбіне ол енді актер болғандықтан ба, психологиялық тұрғыдан басады, әсер етеді. Ал ондай нәрсе өмір бақи есімде қалады. Орған не, етің ауыратты, ертең жазып өткенің ұмытылып кетеді. Ал былай үлкен кісі сияқты, сен өзің кішкентай болсаң да үлкен кісі сияқты саған психологиялық тұрғыдан әсер еткен кезде есте мәңгі қалатындай жағдай. Сол өміріміздегі анамыздың орны ерекше енді. Ол қазақ баласында көбінде шығар. Әкеміздің қабағынан қаймығы ол анамыздың тәрбиесіне байланысты. Әкеміз енді күндіз-түні жұмыста, көбінде біздің қасымызда болмағанның өзінде анамыз айтатын, бірдеңе бүлдіріп қойса, осыны мен жарайды білдім, әкең білмей ақ қойсын, әкең білсе таяқ жесін қалмасын. Сол айтқан сөзінің арқасында біз әкеміздің қабағынан қаймығанымыз. Анам солтүстік Қазақстан өңірінің тумасы,
Оспан нағашы атамыздан оңыз. Сол оңыз, оңыздың ішінде анам төртіншісі. Өз айтады, мен дүние қыз бала болып келсем де кішкентайымнан ұл бала сияқты тәрбиеленген, көшенің ар жағындағы балалармен төбелесіп тастақтырып сөйтіп ойнайтын баламын деп. Кішкене ер мінезділігі бар анамыздың. Бізді көбіне тәрбие сол анамыздан көрдік-ау деп ойлаймын. Қазір енді Аллаға шүкір аман, шәкірт тәрбиелейді. Домбыра мен ән айтып бәрінің мұғалімі. Өзі анамның өзі айтады, мен ерте, орысша айтқанда самостоятельный дейді ғой, ерте есейген баласың деп айтады да маған. Мен екінші курс оқып жүрген кезде ме, үшінші курс оқып жүрген кезде жұмыс істеп, анамның туған күніне ең бірінші дәу халайды тоңазытқыш сатып әпергем. Үйге ол кезде енді 90 жылдары қатты қиын замандар болды. Ақша көбінде жоқ, жұмыс бар, бірақ ақша жоқ. Жалақыны жарты жылдап созып бермей жатады. Сондай кезде анам театр тастады да базарға шығып кетті. Базарға шығып, күннің суығында да, ыстығында да, сол кезде біраз денсаулығын да құртып алған кезі болды. Әрине енді қарайсың, жаның ашиды, бірақ қолдан келетін шара жоқ. Сол әсер етті ме, әйтеуір бір жұмысқа кіріп, үйге телевизор алғаным бар, видео магнитофон алғаным бар, темір есік қойдырғаным бар. Сол жалақы, сол кезде анам кәдімгі көзінен жылы мейірімдік байқайтын. Балам өсіп қапты, рахмет. Бұлай ашық айтпаса да енді оның бәрі біліп тұрады. Қазір енді уақыт өте келе қазіргі шет жағасын айта бастайды, бірақ сонда да ашылмайды. Сондықтан мен бір мынандай жақсылық жасаймын деп армандаған жоқпын. Мен сол ұсақ түйек болса да соны нақты істегенді жөн көрдім. Қазір бір арман бар, енді бір жер үй салып, агороды бар, моншасы бар бір үй салып берсем әке шешеме. Ол анамның қазіргі арманы. Сол арман орындалса жақсы болар еді. Бір тапқан тиын тебенге анама кішкентай әтір, қарындасыма дезодорант, кіші қарындасыма ойыншық сатып әперіп па, соның бәрін столға қойып, басына жаңағы открыткаға құттықтау сөздерді жазып қалдырып, өзім сабаққа кетіп қалдым. Олардың бәрі ұйықтап жатқан болатын. Кешке келсем дастарханды жайнатып қойып, ой баламыз бізді құттықтап бүйтіп деген. Бір әрине жүректе бір жылу қалады. Ондай олар қуанған кезде сен де қуанасың. Жиі сыйлық жасамақ түгіл қазіргі таңда мен хабарласудан да қалдық. Уақыт жоқ. Әйтеуір еске түскен кезде телефонмен звондап қалдарың қалай деп сұрап тұрасың. Ал барып кіріп бір иіскеп емеруден де қалады. Бұл сол кішкене іште сондай қынжылы бар. Оның бәрі уақыттың тапшылығы. Біз бөлек тұрамыз, әке шешеміз бөлек тұрады. Бір қалада болсақ та сол кішкене уақытты жүйелеп жиірек кіріп тұрсақ жақсы болар. Қазір енді әке шешеміздің үйіне барған кезде балам құтырады енді. Жүріс те өзгереді, тұрыс та өзгереді, сөз де өзгереді. Кішкене әйдей бастаған кезде ар жақтан анамыз айғайлама балаға, үйге барғанда өзің үйіңе барғанда айғайлайсың деген нәрселер. Сол кезде айтамын да әке шешеме, бала тәтті ме, немере тәтті ме деп. Ертең немерелі болғанда түсінесің деп айтады. Сол сияқты ата-ананың қадірін бала болғанда білесің қарасын. Мені көп еркелетті деп айта алмаймын. Анам айтады, енді бір кішкентай кезімде, тіпті кішкентай кезімде сен қатты ерке болдың. Өйткені әкем жағынан да олар оннан көп ұрсақ болды да, ұл болып туған бірінші немере мен болдым. Сондықтан әкем жағынан да атам мен әжем қатты еркелетті. Нағашыларымнан да ұл болып немере дүниеге келген немере жиен мен болдым. Екі жақтан да қатты еркелетті. Бірақ ескіре бастағаннан кейін мені бір қатты еркелетті деп айта алмаймын. Үйдегі алас қағу, базарға барып арбуз тасу, ан жақтан барып сүт әкелу бәрі менің мойнымда болды. Қатты ескіргеннен кейін жинап алды. Оған дейін еркелетсе еркелеткен шығар, бірақ ол менің есімде жоқ. Әкеміздің айтқанынан шықпауға тырысамыз. Енді келіспейтін жағдайлар болып жатады. Өзің жеке отбасылы болғаннан кейін, отағасы болғаннан кейін мысалы келіспейтін жағдай болып жатады. Бірақ соның өзінде бір жағадан алып, ой олай емес, бұлай емес деп кертартпай әңгіме айту біздің жанымызда жоқ. Әкеміз айтса, бағынуға тырысасың, болмай жатса ақырындап бүйтіп мына жақтан бір айтып көресің.
болса болды, болмаса онда сол айтылған заң. Ол оны мен саналы түрде істеймін, өйткені менің балаларыма тәрбие болсын. Қызға болсын, ұлға болсын. Тіпті әкеміздікі менің ойымша ол дұрыс болмаса да, мен оны бәрібір мойындаймын, бәрібір я дұрыс деп айтамын. Өйткені ол менің кейінгі балаларға тәрбие болу керек. Егер мен қазір ата-анама мысалы, жоқ сендердікі дұрыс емес, ол бұлай болу керек деп тұрып алсам, ертең менің балаларым да маған солай жасайды. Мен оны қаламаймын. Әкемізде театрда жұмыс істегеннен кейін түзде жүреді көбіне, гастрольдік сапарларда жүреді. Сонда біздің жанұямыздың берекесін қашырмай, жылуын өшірмей, ұйытқы болған сол анамыздың арқасы шығар. Оны әкеміз де мойындайды қазір. Басында қатты болғанымен, бүйтіп кеткенімен, енді қазір қараймын, біразға келіп қалды. Екеуі де пенсияда. Пенсияда болса жұмыс істеп жүр ғой, сол қазір әкем кішкене жұмсарды енді. Анамыз айтқан жаққа көніп, ана қонаққа барайық десе бірге барып, қазір кішкене жұмсарды, біз әкем қатты болады. Енді әр бала, әр перзент міндетті түрде ата-анасына рахмет айтпаса да түсінікті ғой. Бізді біріншіден бұл дүниеге әкелгені үшін оның өзі бірінші Алла Тағалаға рахмет, одан кейін әке-шешемізге рахмет. Осындай тәрбие бергені үшін. Көбінде қалалық балалардың ішінде енді бәрі деп айтпай ақ қояйын, бірақ көбінде тіпті ағайындылардың арасында араздық болып жатады. Бір-бірімен араласпай, бір-бірін көре алмай, неге бұлай болып кетті, неге бұлай болып кетті деген нәрсе де көп болып жатады. Құдайға шүкір бізде ондай жоқ. Үшеуміз бе, үшеуміз енді бір-біріміз үшін әйтеуір қиылып үзіліп тұрамыз. Бауырлық сезімді байқаған кезде кәдімгідей риза болып отырасың. Сондықтан осы үшін мысалы осындай нәрсе мені көргенім үшін, осындай нәрсеге куә болғаным үшін, осындай сезім сезінгенім үшін мен әрине ата-анама шексіз алғысымды білдіргім келеді. Менде енді ата-анама рахметтен басқа айтарым жоқ. Олар жақсы көретін айтпаса да түсінікті шығар. Мен енді бұл жүрген жерімде де айтып жүремін де, мысалы қазірдің бізде дефицит, ақсақалдар дефициті. Көненің ақсақалдары мысалы. Егер менің әкем өзінің атасын көріп қалса, ол кісілер сол көне көздер. Даланың тәрбиесі бар бойында. Ал менің атам оның бүкіл болмысы совет өкімет заманындағы адамның. Бірақ менің атам енді малшы болғаннан кейін, далада жүріп қой баққаннан кейін мен басқа балаларды көремін. Аталары депутат болған немесе басқа жерде жұмыс істеген, олардың ой сана сезімі кәдімгідей советтік ұғыммен қалыптасып қалған. Сондай ондай кісілер қандай тәрбие беру мүмкін? Қазақилыққа әкелген кезде қандай тәрбие беру мүмкін? Сондықтан қазір не дефицит, ақсақал дефицит. Баяғы ақсақалдар жоқ. Данагөй ақсақалдар жоқ. Қазақи сөз сөйлеп, қазақи болмысты әкеп беретін ақсақалдар жоқ. Сирек деп айтуға келмейді қазір. Жоқ ондай ақсақалдар. Той тумалақтарда көріп отасың, дені дұрыс бата беретін ақсақал жоқ қазір. Міне дефицит қайда? Мен жалпы өмірімдегі бір қағидат, не бастасаң да өзіңнен баста деген. Өзіңнен баста. Егер сен біздің замандастарымыз қазір көбейіп кетті, бұрын болды ма жоқ па, мүмкін бұрын оны естімеген шығармыз, мүмкін оны бір жабық мәлімет болды мүмкін, бірақ қазір туған баласын тастап кету деген нәрсе тағы да көбейіп барады. Ол неден? Сондықтан адам өзінен бастау керек шығар. Мүмкін сен ішкі шәкеңнің несін көрген шығарсың, соқпағын көрген шығарсың. Мүмкін сенің анаң бір дұрыс тәрбие бермеген шығар. Бірақ енді мен де сондай болып қалды екен деп сен өзің балаң тастап кете берсең, олай жалғаса берсе ертең не болады? Сондықтан әр адам өзінен бастау керек деп ойлаймын. Егер бізге мықты мемлекет керек болса ертең, бәрінің көзіне тік қарай алатын болашағы бар халық ретінде елестетсең, сен өзіңнен баста, өзіңді өзің қамшыла, өзіңді өзің тәрбиелей, одан кейін өзіңнің ұрпағыңа жауап беретіндей бол. Ертең сенің ұрпағың сен үшін ұялмайтындай қадам жаса, ұялмайтындай іс істе. Менің айтарым сол, өзіңнен бастау керек.